Елімізде екі қолға бір күрек таппай жүрген жандар бар. Олардың басым бөлігі жастар. Биыл облыс жастарының жұмыссыздығын алдын алу, оларды жұмыспен қамту мақсатында 5500-ге жуық жас жұмыспен қамтылды. Жастар практикасы, ұрпақтар келісім шарты. Алғашқы жұмыс орны жобалары аясында субсидияланған уақытша жұмыс орындарына 2618 адам жұмысқа орналастырылды. Қазіргі таңда, яғни 2024 жылдың 1 қаңтарынан осы 10 мамырына дейін жалпы облыс бойынша 16268 азаматтар, яғни жұмыс азаматтар жұмыспен қамтылған болса, оның ішіне 5479-ы, яғни 34% жастарды құрайды. Еңбек нарығын дамытудың 2024-2029 жылдарға арналған тұжырымдамасы аясында мемлекет тарапынан жас оқу орнын аяқтаған түлектерге арналған бағдарламалар қарастырылған. Оның ішінде жастар практикасы, алғашқы жұмыс орны және ұрпақтар келісім шарты. Жастар практикасы дегеніміз не? Жастар практикасына 5 жыл ішінде оқу орнын аяқтаған, оның ішінде арнаулы орта оқу орны болсын, немесе жоғары оқу орны болсын, оқу орнын аяқтаған мамандығы бойынша алғашқы тәжірибе жинақтауға бағытталады. Сондай-ақ жастар назарына еңбек.кз порталында бос жұмыстар жарияланғанын хабарлаймыз. Келтірілген мәліметтерге сүйенсек, білім және тәрбие саласында 124, біліктілігі жоқ мамандықтар бойынша 116, өндіріс саласында 61, медицина және фармацевтика саласында 105, қаржы және бухгалтерлік есеп саласында 41 бос жұмыс орны бар. Аида Кадыржанқызы, Руслан Жұбай, Тәулік.